Сонымен Сарыарқа және Арлан арасындағы текетірестің 4-ші ойына жартылай финал және бірден алғашқы минуттардан өте белсенді бастаған Арлан алғашықты Владислав Кюперев бұл жерде көзге түскен болатын, қарсылас қақпасын нысанаға алды да есепті ашып кетті. Дмитрий Гренц нәтижелі пас берген және есеп дәл осы эпизодтан кейін 1-0, 0-1 дұрысырақ айтатын болсақ, бұдан кейін де Арлан ойыншылары екпіндерін күшейте түсті. Бұл енді бірінші кезеңде соғылған екінші шайба. Артық құрамда Дмитрий Лихотников, Эдгар Сиксна, Данила Карабайның нәтижелі пасынан кейін көк жолақтан осылай жойқын соққы жасады да қақ басынан айласын асырып кетті. Бұл бірінші кезең, есеп 0-2, Арлан сенім түрде алға шыққан болатын. Мінекей қайталап көрдік, бірнеше ракурстан бұл жерде қақ басы қауіпті қайтара алмады. Бұдан кейінде жақсы мүмкіндіктер болды. Алдыңғы шепте Арлан ойыншылары әсіресе жалпы бірінші кезеңде қақпаға соққы жасау, сондай шайбаға талас, басқа да параметрлер бойынша қарсыластан бір бас жоғары болып десек қателеспейміз. Екі команда тарапынан жігіттердің жүйке сыр беріп өзара қақтығысып қалған сәттерде өте көп болды. Қарсылас қақпасына соққыларды қарша бората білді көкшетаулық көкжалдар. Мінекей қайтадан осындай эпизодтарға куәгер болды. Күшті әдісті екі команда тарапынан көп қолданған болатын. Мәселен Властелов Сайко жаңағы эпизодта, одан бөлек Арлан ойыншылардан міне Дмитрий Стулыпқа қарсы. Бұл енді Арланның тағы да бір жүйелі шабуылдарының бірі. Жалпы бүгінгі кездесуде қорғаныста өте сауатты ойын өрнегін көрсете білді көкшетаулықтар және қарымта шабуылға жылдам шықты. Нәтижесінде осындай жүйелі шабуылдар және үшінші шайба. Бұл шайбада артық құрамда Федор Хорошев орталық аймақтан жойқын соққы жасады да есепті 0-3-ке жеткізген болатын. Сөзсіз бүгінгі ойында үздік ойыншылардың бірі Владислав Кюперев нәтижелі пас берді. Бірінші шайбаны соққан болатын және осылайша нәтижелі пас беріп екі ұпай еншіледі. Дәл осы эпизодқа дейін осындай текетірестер өте көп орын алды екі команда тарапынан. Күшті әдістер әсіресе міне мына жерде басқа соққы жасалған екен. Сарыарқа ойыншылары да барын салып алға қарай ұмтылды және Глеб Зайцев, Цветков және Евгений Лызин нәтижелі пасынан кейін есепті 1-3-ке жеткізген болатын. Сарыарқа сапындағы белсенді әрі жылдам ойыншылардың бірі, нәтижелі шабуылшылардың бірі Глеб Зайцев бүгінгі кездесуде Сарыарқа тарапынан бірінші шайбаның авторы атанды. Мұндай эпизодтар әсіресе екінші кезеңде өте көп болды. Арлан сапынан Лихотников, ал Сарыарқа сапынан Руслан Деминнің жүйкесі жұқарып жүрген сәттерге куәгер болған едік. Бұл жерде Руслан Деминге қарсы күшті әдісті әдемі қолдана білді, бірақ ауырсынып ойын алаңынан шығып кеткен болатын. Және талас тартысқа, қақтығысқа толы екінші кезеңдегі осындай эпизодтар, екі команда тарапынан ойыншылар бірде Арлан, бірде Сарыарқа дүрекілігімен көзге түскен еді. Бұл енді хоккей, бұл жерде жылдамдық пен ептілік, сондай эмоция. Ал енді Глеб Зайцевтің екінші шайбасы, Дмитрий Стулов сол қапталдан нәтижелі пас шығарып берді және бірінші соққан шайбасына ұқсастау енді дубль автор атанды. Бүгінгі кезде сөзсіз Глеб Зайцев алдыңғы шепте жан беріп жан таласа өнер көрсеткен жігіттердің бірі десек қателеспейміз. Бұдан кейін үшінші кезеңде де Сарыарқа ойыншылары жан таласа өнер көрсетті, тіпті 6-шы ойыншыны қосқан еді. Алайда бос қақпаға бүгінгі кездесуде де Арлан ойыншылары гол соқты. Владислав Дюкарев бүгінгі кездесуде дубль авторы және бір нәтижелі пас берді. Осылайша 3 ұпай еншілеген үздік ойыншылардың бірі десек қателеспейміз. Бұнымен Арлан жеңіске жетті, есеп қорытынды есеп 2-4 және финалға шықты сенімді түрде.
Және қазір жалпы статистикаға көз жүгіртеміз. 4 ойында қатарынан қарсыласқа дис бермеген Арлан ойыншылары. Жалпы қақпаға соққы 35-те 26, шайбаға талас 22-де 42 рет артық құрамда гол соғылды. Айып уақыты 14-те 2. Ал қорытынды есеп 2-де 4, Арлан финалда.